أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قرمتة جماعات الله تعالى سانس شكرلر ذكرلر مختلر مدختر بولسن Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e, onun otbasına, sahabalarga, ümmetine Allah'ın iyiliği men selamı bolsun. Allah Teala barşalarımızdın kündürdün sultanı bolgan cuma günü meşitke basıp kelgen kadamdarımızga savaptan jazıp, cuma men cumanın arasında bilip de bilmeyi istegen jasırın eşkere ülkendi kişili kategemşilik künelerimizi geçirsin. Bugünkü cumamızdın uağızının tahırabı Әрине, әр бір жұманың тақырыбы өзінше өзекті, өзінше ойы балар, орны бар. Алайда біздер күнде көріп жүрген жайтымыз болса да, ол нәрседен көп ғибрат алмастан, жалған дүниенің жалпағына бейім жаратылған пендедей болып, қызықшылығынан арыла алмай жүрген мына дүниенің жалғаны болса, сол жалған дүниеден өткеннен кейін адамның ахиретке дейінгі екінші өмірі Ол әрине барзақ әлемі. Ол біздің тілмен түсінікті болу үшін қабір. Расында қабір десек, бәрімізге қабірден бұрын, қабірге бармас бұрын адамға ең бірінші өлім келеді. Ажалы келеді. Жалпы өлім деген тақырып адам баласының қайсына болмасын, ол суық көрінеді. Өлім жайлы бір уағыз айтып Өлімді еске алайық деп басымыз бірге кетіп осы жалған дүниенің сұрауы өлімнен басталады деп сол жайында әңгіме айта келсек адамның мына өмірдегі бар қызықшылығын төңкергенмен парапар бір сөзбен айтқанақта өмірге тіршілік үшін келдік алайда өлімді айтып бізді қорқытпашы деп мына дүниенің қызықшылығынан алдағы көптеген арманы мен көптеген жоспарларын қимайтын адам Ол әрине өлімді не істейді ауыр көреді. Тіптім шариғатта айтқандай адам баласы өлгісі келмейді. Бұл өмірді қимайды. Неге? Өйткені бұл өмір қызықшылыққа толы. Абдулла ибн Аббас бір сөзінде айтады. Құранда айтады ғой Алла Тағала. Калла бал тухиббунал ажила ва тазарунал ахира дейді. Сендер дейді. Адамдарға айтады. Ey адамдар сендер дейді, мына дүниені сондай жақсы көресіңдер, қатты жақсы көресіңдер дейді. Сұрақ, біз неге қатты жақсы көреміз? Өлімді қанша көріп жүрсек те, әкемізді, шешемізді, бауырымызды, жұбайымызды, әйелімізді, баламызды қанша жақсы көрем, сен үшін өмірімнің соңына дейін тұрамын, бар нәрсені сен үшін аямаймын деген әйеліміз бен баламыз, яки әке-шешеміз өмірден өтсе, топырақ салып, амалсыздан көзімізге жас алып, бар дүниесі қалса да артынан жолдай алмай, бар болғаны қабірге кішкентай ғана ешқандай бейнесі жоқ, әппақ киімге орап шығарып саламыз. Сонда сүйген нәрсеңнің өзінен сен айырылып тұрғандығын әсте адам ойлай бермейді екен. Қараңыз. Мына дүниені қатты жақсы көресіңдер деді. Қазір сіздерге сұрақ қояйықшы. Сіз кімді жақсы көресіз десе, әрине әкемді, шешемді дейсіз. Жарайды. Одан кейін кімді десең, еріксіз әйелімді ғой, қала берді, бауырларымды, қала берді, ұрпағымды, қала берді, үй бар, не керек? Құранда айтқандай, мына дүниенің қызықшылығы баланы ұрпақ сүйумен, балашаға көбейтумен, дүние жинау десе, осы екі нәрсенің барлығы тұтастай бір-біріне қажет, минус пен плюс сияқты. Олай болса, дүниенің қызықшылығы, Алла Тағала Құранда айтқандай, ұрпақ көбейту, бала сүю, қала берді, дүние жинау деп. Осы екі нәрсенің қызықшылығына батқан пенде әрине бұл өмірді жақсы көреді. Бірақ Алла Тағала екінші бір аятта айтады. Афахасибутум аннама халақнакум абаса ва аннакум илейна ла туржаун дейді. Біздерге айтады. Ей адам баласы, біз сендерді босқа жараттық па дейді. Қараң сұрақ, тағы да сұрақ. Біз сендерді дейді, адамдарды айтып отыр. Босқа жараттық па дейді. Тіптім дейді. Бізге қайтарылмаймыз деп ойлайсыңдар ма? Қараңыз. Сіз бүгін иншаалла мен бүгін жұмаға барам деп жұмысыңыздан сұранып, яки үйіңіздегі шаруаңызды тастап, бүгін жұма намазына келдіңіз.
Бірақ келгенде қандай ниетпен келдіңіз? Құлшылығымды орындап, дұға тілегімді тілеп, садақамды салып, әйтер ертеңгі мен бүгінгі ақыретім үшін Құдайдан сұрайын және жұмадан қалмайын деп келдіңіз. Бірақ сіздің бұл жерге келгендегі уақытыңыз ары кетсе 1,5 сағат, одан кейін қайтасыз ғой. Ол сіздің қайтып үйіңізге келуіңіз ол сізге де белгілі, үйдегі отырған балашаға да, тіпті жұмысыңыздағы бір сәт жібермейтін бастығыңызға да белгілі. Сіз мәңгі кетіп қалмайсыз жұмаға. Қайтып келесіз. Сондай-сондай құбылыстың өзін адам ойына салып жүрегімен түйетін болса, әрбір сәтіміз бізге ғибратта негізі. Бірақ сол бол жатқан жайттан адам өзіне өнеге алып, ойпырмай, Құранда дәл айтқандай менің өмірімдегі әрбір сәт бір-бірімен ұштасып атқандай деп, сол нәрсегіні ойланып, өзіне ғибрат алып, әрбір қадамын аңдап басатын, оған не жетпейді дейсіз ғой. Шіркін-ай, ода дүние бар, ода балашаға бар, ода бәрі бар, жағдайым бәрі бар. Бірақ нәрсе жетпейді оған. Не жетпейді? Діннің құндылығы жетпейді. Алланың сөзі Құран жетпейді. Пайғамбар жолы сүннет жетпейді. Дүниенің нұры болған исламның ішіндегі әрбір айтылған құндылық оның жүрегіне жетпей жатыр. Жетпегендіктен ол не? Бүгінгі алдамшы нәрсенің қызығына алданып, ертеңгі ақыреттің азығы болған ізгі амалдарға ешқандай мән берместен, ғафлетте, бейғамдықта өмір сүріп атқандығы адамның өзінің кесірінен болып табылады. Жарайды. Әлгіндегі аятқа оралайық. Алла Тағала айтты ғой. Калла бәл тухиббуна аль-ажила. Ей адамдар, сендер бұл дүниені сондай қатты жақсы көресіңдер деді. Жақсы көретін дүниенің қызықшылығын Абдулла ибн Аббас не деді? Біз мына дүниені қалай жақсы көреміз дегенде әлгі аятқа келтіргенде ол кісі былай деді. Біз бұл дүниені қалай жақсы көрмейміз деді. Қараңызшы. Қалай жақсы көрмейміз деді. Өйткені адамның жаратылысында бар нәрсе. Хулуқал инсана дайфа. Адам баласы өте әлсіз жаратылған дейді. Біз өте әлсізбіз. Біз өзімізді өзіміз танымасақ, мына өмір не екен, ағайын туыс деген, бүгінгі садақаң, намазың деген нәрсе жай қалады. Оған ойлануға мүмкіндік жоқ. Неге? Өйткені алдамшыға алданып жүрміз. Сондықтан да қазақ айтады, Алла жалғыз, пайғамбар хақ, Құран шын, ақиқатты таныған жан қуансын. Қайдан келдім, қайда барам, мен кіммін деген жүрек жауап тауып жұбансын дейді. Қазір сіз біреуге өлесіз, өмір қысқа, ертеңгі күн не болатын кім біледі десеңіз, қойыңызшы мұлдеке, кредитін жауып алайын, ұлымды ұяға, қызымды қияға ұшырайын, қала бердік, пенсияға шықсам, намаз оқып бір уақыты келеді ғой деп, өзінше не істейді, жалқаулық танытып, сол бір уақыты күткендей болады. Ол уақытыңыз иншалла нәсіп болсын сізге, қай сәтте, қай мезетте болса да. Бірақ одан бұрын келген ажал келіп қалса, өкініштің барлығы тек қана өзіңізде болады екен. Олай болса, Абдулла ибн Аббас айтты, біз мына дүниені қалай жақсы көрмейміз, өйткені деді. Рахат беретін, қызықшылыққа толы болған дүниені көріп жатырмыз. Алғанымыздың рахатын жеп жатырмыз. Не тәтті соны жейміз, не күшті соны киеміз, не мықты соны мінеміз. Әйеліміз болса бір қызық, балашағамыз болса бір қызық. Көзбен көріп тұрған дүниенің барлығы бізге қызық, оның рахатын тәтіп жатырмыз. Сондықтан да біз бұл дүниенің қызықшылығына алданып қоятынымыз осы жерде дейді. Ал ақырет болса ше дейді. Қабір болса, ертеңгі ақырет болса, ол бізге көрініп тұрған жоқ дейді. Қанша әкемізді, шешемізді қабірге көміп, жылап-жылап топырақ салып шықсақ та, бір айдан кейін баяғы кейпімізге түсіп, суретті көргенде ғана марқұм әкем бүгін 90-ға келетін еді деп бір ғана еске аласыз. Өмір бойы есімнен шығармаймын, бұндай әке шеше ешкімде жоқ деп қаншама жылаған адамдарды көрдік. Әке шешесін көз тірісінде сыйлағандай, қайтыс болғаннан кейін сыйлайтын әке шеше жоқ. Алайда артынан баратын қаншама ізгі амал сауаптар тұр ғой. Жасасайшы. Сенің әкең ғой, шешең ғой, қаншама азапқа душар болатын қабірдің жағдайы қиын ғой десең, дүниесін қимайды, уақытын арнамайды, намаз оқымайды, Құран оқымайды, оны бағыштамайды. Бұл жақсы көру дегеннің тағы бір жалған бейнесі осындай екен. Міне сондықтан да Абдулла ибн Аббас, біз ақыретті көрмейміз. Көрмегендіктен көз көрген нәрсе бізге әрдайым қызықты. Ол қызықшылық адам баласының жаратылысында бар әлсіздік екен. Сондықтан да адам өзінің не үшін келіп, қай нәрсенің дұрыс бұрысын, бүгін шүгесін едім білмесе,
Vel asr innel insane lafi husr deyip Allah Teala zamanga set. Bütkül adam balası ziyanda degen eken. Qaraңыз. Senin ömür boyu ziyandasın desin, sen taŋ qalasın, men qalayşa ziyandam desin. Menin jağdayım bar, bütkül şeşilip qoyğan. Mağan qanday qiyinlik tulup tur desin. Joq. Sirasiz oylaganda emes. Siz dünyanızdan rahatka batıp jürüp, rahatının artında bir künä boluu mümkin. Ertengi ahiretiniz üçin izgi amal men künä amaldın qaysısın qalay ekenin ajırata almasaңыз, siz tunıp turgan bir ziyandagı adamsız. Mine sonduktan da Allah Tağala bükül adam balası ziyanda dedi. Ol ziyandan qalay şığamız dep tağ suraq qoyasız qoy. Olay bolsa suraqqa ayatın jalğasın aytadı. İnnel insana lafi husr illellezina amanu ve amilus salihati ve tawasav bil haqqi ve tawasav bis sabr. Mine ziyandan qutulatın 4 nerseni aytdı. Eñ birinşi dünya degen joq, bala şağa degen joq. Eñ birinşi iman keltir dedi Jaratuşa Allah'a. Ekinşi iman keltirip bolğandan keyin köşede jürgende Allah jalğız paygamber onun elçisi dep qana sözben emes Kudaydın büyürgan Kur'an'dağı ızgı amaldarını jasa dedi. Mene oylana beriniz dedi. İman keltirdiniz. Bärimiz Müslümanız. Bırak sizin ızgı amalınız bolmasa, kulşılığınız bolmasa, onda kutulatın adamların katarında yemezsiz. Ütkene Kur'an'da osınay dep jatır. İman keltir, ızgı amal jasa. Üçüncü ne? Jaksılıkka şakırıp, jamanşılıktan tıy dedi. Ol degen ne degen söz? Sizin özünüzün bilgenizde üretiniz. Otbası, balaşağı, ağayın tuz, ümmet için. Şahsılıkka şağırıp, jamanşılıktan tiyu. Ol nersenin kay uaqta isteysiz. Eğer de siz sonu tüsünseniz gana. Üç ketti ma, törtüncüsü ne deseniz, sol tarapta bol jatkan namaz oqanda, oramal taqqanda, basınızga tüsetin ömürdegi әр bir qiyindıktın barlığına sabırlı bolınız deydi. Osı tört nerse adamda kutkarat deydi. Mine sonduktan da kelle bel tuhibbunel acile ve tezarunel ahire deyip ikinci ayette Allah Teala al ahiret bolsa al kıyamet bolsa ol mängi dedi. Ol künä her bir adam her bir isi üçin esep beredi. Allah Teala adaletsizlik jasamaydı. Sol bir kıyamet künün dedi adamlarga. Elemeysiñler. Dünyede tirşilik jasap jürüp İşip jeminmen balaşağına tapkan dünyanın tirşiliginde jasağanın day ahiretin izgi amaldarın jasamay keyinge kaldırasınlar. Ol degen söz artka tastaysınlar dedi. Artıngdan senin bir dostun, ey bağırım dostum dese siz onu unatpaysız goy. Siz onu unatpaysız goy. Ol sizge kastık jasadı, ol sizge karzınızdı bermedi. Sütesi de ol aykalap ıskırıp jatsa da siz ne isteysiz? Yelemeysiz, karamaysız. Ütkeni onu jek köresiz. Misal. Дәл сол сияқты Алла Тағала Құранда бұл өмірдегі ертеңгі ақырет үшін керек болған әрбір ізгі амалды, әрине қиямет күніне жасалатын ізгі амалды артқа тастап қоясыңдар деп. Міне олай болса, құрметті жамағат, әрине қабірге бармас бұрын өмірге кішкене ғана мысал ретінде тоқтала кеттік. Ал енді қабірдің жағдайы ше? Ол сіз бен біз ойлағандай емес. Сіз бен біз қалай ойлаймыз? Әкем өтті ғой. Әкемнің өте салсымен оның өткеніне жыламаймыз. Әкеңнің сен үшін қалдырған қарызына жылаймыз. Қала берді әкемізден қалған дүниені кім алады екен? Машинасы кімге қалады екен? Артында ашып кеткен бизнесін кім алады екен деп соның уайымына берік болып дастархан жайып той жасағандай қонағасы мен қала берді Құдай тамағына мән беріп жатамыз. Ал қайтыс болған әкеміз бір бөлмеде bir bölmede til qata almay jatadı. Al sol qaytıs bolğan sätte onun janı kökke köterildi. Onun kökke köterilgen siz ben biz kinoda görgendey bitip salam berip qalay sau bol jaqsı degen närsen bär jay. Onun bärin dinnen alğan. Alayda biz közben körmeymiz. Alayda sol janı şığıl jatqan adamğa periştenin kele jatqanın biz körmeymiz. Quranda onun barlığın bügöy şügesine den aytqan. Biraq onu biz oqımaymız. Бірақ оны біз білмейміз. Қиналып қалса молдан әкеп ясинді оқытамыз. Не болды молда екен, не болды деп, со жерде өлімнен арашаға түші деп, барыңды салам молда еке деп, молда екеге жалынамыз. Бірақ молданың қолынан еш нәрсе келмейді. Өйткені оның мерзімі келді. Құранда айтқандай, ажал келсе, бір сәт болса да, я артқа екі еріше келмейді. Бітті. Жаны шықты.
Mene sol can şıkkandan bastap kabirge barmas burun. Biz aytamız o kabir azabından sakta deyip. Bırak siz kabirge barmaytır canın şıkkanın özün hadiste kalay bolatındığın istip ediniz. Çok. Biz adamın canı şıkıp jatkanda biz kazan uşağız deyip jürtük. Biz karz alıp jürtük. Nege? Öytkene onun erten konağası. Ertең жаназасы деп оның жайын емес бәлки оны шығарып салудың жолын іздеп жүрдік. Жақсы, ол да дінде қарастырылған ғой. Алайда, хадисте сол адамдардың жанын шыққанын екі хадисте былай деп баяндайды. Соған тоқталайық. Олай болса, хадисте былай деп келеді. Бірінші, мүмінің жаны шығу дейді. Мүмінің жанының шығуы. Екінші шығуы бар. Ол кәпір және бұзақы. Бұзақы деген не деген сөз? Мұнафық. Мұнафық деген не деген сөз? Оны баршамыз білеміз. Мұнафық намаз оқу мүмкін. Бұзақы намаз оқу мүмкін, бірақ күнәсі көп болуы мүмкін. Енді мынандай сұрақ. Мұсылман ше? Мұсылман деген адам иман келтірген адам. Бірақ құлшылық жасамайды әлі күнге дейін. Бірақ Алла жалғыз дейді. Ал мүмін деген кім десеңіз, ол иман келтірген сіз сияқты. Бірақ ол намаз оқиды, ол ораза ұстайды, исламның бес парызын өз үшін, ахирет үшін түгел дейді. Ал сол бес парызын орындамай, мен мұсылманмын, жүрегім таза, намаз оқымасам да көңілдің, жүректің тазалығы ғой деп, өзінше ақталатын қаншама адамдарды көзіміз көріп, құлағы естіді. Құлшылығыңыз болмаса, сіздің жүректің тазалығы деген, сіз ойлағандай тазалық, дін ойлағандай тазалық, ол пайғамбар саллаллаһуның тұла бойы. Ең таза адам кім? Пайғамбар саллаллаһу Ол саллаллаһу алейхи ва саллям түні бойы құлшылық оқығандығын көрсеңіз, сіздің таза жүрегіңіздің қаншалықты тазалығын өзіңіз естейсіз, түйіндеп аларсыз. Олай болса, пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям хадисіне тоқталайық. Мүмінің рухының шығуы дейді. Егер дейді, мүмінің рухы шықса дейді. Оған аспан мен жердің арасындағы қараңыз. Аспан мен жердің арасындағы бүкіл періштелер ізгілік тілейді. Қала берді. Жеті аспан дейміз ғой. Аспан мен жердің арасы. Қала берді сол аспаннан жеті қабат аспанға дейінгі. Бүкіл періштелер. Ол адам санынан артық болуы мүмкін. Хадистерде келгенде бір жер орын бос орын жоқ. Бір жерде бос орын жоқ періште тұрмаған дейді. Ойлаңызшы. Сол періштелердің барлығы әлгі мүмінің рухы шыққанда қараңыз қандай е? Алғыс айтып жатыр. Мысалға, бір адам кіріп келгенде осыншама адам мына кісі жақсы деп алғыс айтып жатса, қалай ойлайсыз сіз? Сіздің туысқаныңыз ғана сізді мақтау мүмкін, алайда бүкіл адам сізді мақтап жатса, сіз қандай кейіпте боласыз? Осы болсын бастық, осы болсын, осыған береміз үйді, осыған машина береміз, осы деп мақтап жатса, қалай боласыз? Ал хадисте не дейді? Сол рух шыққанда періштелердің барлығы оған дұға қылады, ізгілік тілейді дейді. Сөйтіп ол пенденің рухы көтеріле бергенде аспан есіктері ашылады дейді. Аспан есігі ашыла бергенде біздің тілмен айтқанақта бірінші есік ашылды ма, сол есіктің ішіндегі періштелер, бірінші қабат аспандағы періштелер тағы да оған дұға тілейді. Әлгі жердегі мен көктегілер дұға қылушы еді. Одан кейін аспанға кірді ма, мешіттің ішіндегілер мақтап жатыр. Сыртқа шықсам мешіттің сыртындағылар мақтап жатыр деген сынды. Бірінші қабат аспанға көтерілді ме, періштелер дұға қылып жатыр. Қараңыз. Сол кезде жан алушы періште әлгі мүмінің құлшылығы бар, оразасы бар, исламның бес парызын түгелдеген, тіршілігімен қоса ақыретінің азығын қатар ұстап қос қанатты құс ұқсап қалқыған тақуа мүмінің рухы бол. Сөйтіп дейді хадисте, оның есігі ашылып ішіне кіргенде тағы періштелер оны дұға қылады дейді. Сонда ол пендеге дейді жәннаттан кебін әкеледі. Кебінмен орап шығыватыр. Қала берді жәннаттан бір қош иіс әкеледі. Сол иіспен аспаннан аспанға көтеріліп келе жатыр дейді. Алайда сол жаны шыққан пенденің жанын алушы періште оны ешкімге бермейді.
Жанындағы періштелер айтады, берші маған, ары қарай мен көтеріп барайыншы. Ары қарай мен көтеріп барайыншы, бұл неткен рух, исі қандай керемет. Жоқ, бермейді әлгі періште, қимайды оны. Сөйтіп дейді, сол аспанның барлық, сондай иске оранады дейді. Ол исті жерге берсе, бүкіл жердегілер талып қалар еді. Қандай ис. Сосын ол көтеріліп барады, періштелердің барлығы оған қызығады. Аспаннан аспанға кірген сайын айтады, «Эй, бұл қандай рух? Бұл кім?» дейді. «Бұл қандай адам?» дейді. Бойында сонды жұпар ис. Бір кісі жұмадан кіріп қаса бір ис шығып кетті. «Мә, мына истің ай, мынаны кім жағып алған екен? Бұл кім екен?» деп таңғаламыз ғой. Дәл сол сияқты әлгі рухқа аспаннан аспанға көтерілген сайын әрбір аспанның өзінің періштелері бұл кім, бұл қандай рух деп таң қалып әлгі рухты қолына алғысы келіп асығып тұрады дейді. Алайда жанын көтеріп баратқан періште бұл пәленше деген адам деп жер бетіндегі ең жақсы атауымен атайды дейді. Мәселен, ол ағамыз сондай жомарт еді. Ол ағамыз сондай мейірімді еді. Ол ағамыз деп жер бетінде бізді қандай адам жақсы атаумен атап сифаттаса, сол атымен әлгі адамның атын айтып, сол адамның өмірдегі тіршілігінің әрбір тіршілігімен қоса құлшылығы бұл жерде оны ғибратқа көтеріп тұр. Оның істеген құлшылығына әлгі иіс, әлгі кебін, әлгі періштелер таласып жатыр. Қандай таза адам деп. Сосын аспаннан аспанға көтеріліп келе бергенде, соңында не дейді? Алла Тағалаға жеткенде, Алла Тағала ол пендеге айтады екен, бұл адамның, бұл адамды дейді, сондай бір таза орынға қойыңдар. Сөйтіп хадисте қысқа тоқтала кетейік, уақытта таяп қалды. Бұл адамның таза орынға қойыңдар, өйткені ізгі амалы көп. Алайда хадисте айтқандай, мен топырақтан жараттым, топыраққа қайтарыңдар дейді. Топыраққа. Сол кезде біз үйде Құдай тамағын жасап, арлы-берлі жүргенде, оның рухы жоғары көтеріліп, қайтып тәніне қонады. Сөйтіп біз оны көмеміз, содан кейін қабірдің азабы мәселесі басталады. Бұл мүміндікі, ал күнәһардікі дәл осылай болады, қысқаша тоқталайын. Оның рухы көтеріле бергенде, періштелер оған қарғыс тілейді, «Ей лағынеті, Құдайдың нығметін көрдің, іштің жедің құлшылығың жоқ». Періштелердің барлығы қарғыс лағынет айтады. Аспан есіктері ашылмайды оған. Жабық тұрады. Сіздің қарызыңыз бар, жейтін нан, су жоқ. Әркімнің есігін қағып жүрсеңіз, ешкім ашпаса қандай боласыз? Сонда есіктің барлығы жабық. Оның иісі сондай бір сасық иіс. Тозақтан отпен қоршап алады дейді. Оның кебіні оттан болады дейді. Сонда періштелер бұл қандай жаман иіс? Бұл қандай рух деп әлгінің иісінен жек көрінішті болып періштелер иманды адамның рухына таласқандай бұның рухынан алыстап қашады, ұстағысы келмейді. Сөйтеді де, оның иісі сондай сасық, ешқандай қабат ашылмайды. Ақыр аяғында бұл кім, бұл қандай рух сасық кеткен дегенде, бұл жер бетіндегі күнәһар рух. Құдайдың бергенін ішеді, жейді, көреді, шүкір етпейді, намаз оқымайды, құлшылық қылмайды. Сондықтан да бұл сасық кеткен рух дейді. Сонда Алла Тағала оны төбеге көтерілгенде, оны жаман адамдардың қатарына қояды да, әлгі мүмінің рухын жай ғана кеп тәніне орнатқан болса, бұның рухын. Мен бір жерде естіген, бүркіт таспақаны көтеріп алып, аспанға ұшып барып тастап жүреді екен. Таспаға ауына-ауына кеп тасы жерге тарс еткенде, тасы шашылып кетіп, ішіндегі денесінің етін жейді екен. Ғалымдар келтіргенде, әлгі рухты аспанға көтеріп барып, жерге жай ғана тәніне кірдемей тастап жүреді екен. Тастап жүреді. Қараңыз. Бұл жай ғана рухтың көтерілуі, жай ғана рухтың көтерілуі. Ал қабірдің азабына келер болсақ, ол тіптің жаман. Хадисте айтады ғой, мүмінің рухы көзі көрген жерге дейін кең болып, оның іші тек қана шаттықта болады дейді. Ал енді ізгі амал жасамасам да қабір мен үшін жақсы деп өзінше жорамалдап жүрген адамдарға екінші хадисте, қабірге барғанда біздің амалдарымыз бізбен қауышады екен. Сонда қысқаша тоқталайын, әлгі пендеге дейді қабірде, сондай бір мүмін адамның құлшылығы бар, намазы бар адамның қабірінде бір сондай кейіпте адам келеді.
оған сұрақтар қойылады, Раббың кім барлық сұрағына түгелдей жауап береді. Сонда Алла Тағала айтады, өте дұрыс айтты, оған жәннаттан төсеніш төсеңдер дейді. Сөйтіп хадисті жалғастырып, оған бір сондай кейіпте адам келеді. Сені сүйіншілеймін, сүйінші болсын саған дейді. Сенің жүзіне қарасам сондай жылы шырайлы адам екенсің, сен бір жақсы хабар әкелушісің ғой дейді қабірдің иесі. Сонда әлгі адам айтады, мен сенің бұл өмірде істеген ізгі амалдарыңмын дейді. Қараңыз, оразасы басынан, садақасы оң жағы, сол жағы, бүкіл жағынан оны қоршап алған ізгі амалдары келіп оны қошеметтейді екен. Сондықтан хадисте айтқандай, оның қабірі кең, тек қана шаттықта болады. Ал күнәһар пенденің ше, оныңкі керісінше болады. Сұрақтың барлығына жауап бере алмайды. Білмеймін, білмеймін, Мұхаммед келді ма, ол елші білмеймін, білмеймін, адамдар Мұхаммед деп айтып жүретін еді дейді. Өйткені ол өмірінде дінді оқымаған, құлшылық қылмаған. Сосын не істейді оны? Жаман кейіпте келген періште айтады, сенің азабыңмен сүйіншілеймін дегенде әлгі пенде айтады екен, сені өзіңді Аллаңды сүйіншіле, сенің жүзіңе қарасам қандай жаман адамсың, мені азаптаушысың ғой сен дегенде әлгі адам айтады екен, жаман кейіпте келген адам, мен сенің өмірде істеген амалыңмын, сенің күнә ісіңмін дейді екен. Сонда әлгі пенде қатты өкініп, оның сөзі не болады? Ей Алла Тағала, қиямет қайым болмаса екен дейді. Қиямет қайым болса, онда оның жағдайы мүлдем мүшкіл болатындығын сол бір хадисте, қабірде тіптім жаны шыққанда адамның ертеңгі жәннаты я тозағы болатындығы белгілі екен. Міне сондықтан да Осман радиаллаху анхудың қызметкері келіп, ей Осман, сен неге тозақ жайлы аят айтқанда жыламайсың, алайда қабір жайлы аят, хадистер аят айтқанда неге соншалықты жылайсың, сақалың су болғанша дегенде, әлгі Осман радиаллаху айтқан екен, бұл қабір ахиреттің бір жақсылығы, бұл қабір жәннаттың бір шұңқыры деді. Олай болса, шынында сіз бен біз ойлағандай, ахиреттен бұрын қабірге келеді екенбіз. Қабіріміз жақсы болса, ахиретіміз жақсы деген сөз, қабіріміз жаман болса, ахиретіміз жаман деген сөз. Міне сондықтан да Абай атамыздың бір сөзінде айтады, адам ғапыл дейді, адам ғапыл, дүниенің барлығы менікі, сол дүниенің барлығы оныңкі дейді. Жан шығып, мал қалып, тән қалғанда сонда ойлап болады, не сенікі. Дүниеге келесің, өлім жетсе өлесің, жан тәніңнен шыққанда мұны көзбен көресің. Мүңкір нәкір келгенде, сұрақ жауап бергенде, дінсіз өтсең өмірден қалай жауап бересің деді. Абу Бәкір радиаллаху анху айтты, ізгі амалсыз, құлшылығын жасамай жүріп, қабірге барған адам, оның мысалын қарапайым біздің өмірімізден айтты. Ол үлкен теңізде кемесіз қалған адам деді. Омар радиаллаху анху айтты, дүниенің даңқы малмен, ал ахиреттің даңқы ізгі амалмен деді. Қазақта бір сөз бар, өмірдің құны жоқ тіршіліксіз, тіршіліктің құны жоқ құлшылықсыз деді. Олай болса, құрметті жамағат, қабірдегі ата бабаларымыз, ата аналарымыз деп Құран оқытамыз, садақа береміз, бірақ сол жайылған дастарханның тағамы еті керемет болды деп үй иесін мақтаймыз, әрбір ішіп жеп жатқан тағамыңыз сіз үшін түскі ас болса, қабірдегілерге түскі ас, кешкі ас деген нәрсе жоқ. Бұлар қатты азапталып кетті, кішкентай демалып алсыншы, бір вентилятор қосып қояйын деген түсінік жоқ. Әлгінде хадисте айтқандай, оларға жәннаттың бір бау бақшасы болады, яки тозақтың бір шұңқыры болады. Сондықтан да әрине қысқа ғана уақыт, қабірде менің қабірім жарық болсын, жәннаттың бау бақшасы болсын десек, қысқа ғана нұсқа, сіздің ізгі амалыңыз болу керек. Болды, басқа еш нәрсе жоқ. Ізгі амал сіз ойлағандай дүние жинап бала шаған бағу емес, ол дүниенің өмірдегі қызықшылығы және сынағы. Ал ізгі амал деген сөз Құранда көрсетілгендей тура жол, кім тура жолмен жүрсе ахиреті жарық болады деген екен. Міне сондықтан да тілеген дұға тілек ниеттерімізді Алла қабыл етсін. Енді құрметті жамағат, бір ескерте кететін хабарландыру, бұл қазан айы білесіздер баршаңызға қарттар айы дейді. Сондықтан да қолымыздан келгенше дегендей бүкіл мүмін мұсылмандар, еліміз жеріміз болып, отанымыздан халқымыздың барлығы осы қарттар үйін аралап қайырымдылық жасап жатқан жайы бар. Оның тұсында мешітімізде одан кем қалып жатқан жоқ. Қала берді осы қазан айының екінші жексенбісі мүгедектер
күні деген сияқты осындай күндерді Аллаға шүкір осы күндері белгілеп жатыр. Мұғалімдер күні, басқа күні. Әрине, бұл күндерді белгілеудің өзінде де бір жақсылығы бар, оның ешқандай жаманшылығы жоқ. Алайда дініміз еш уақытта жақсылық жасау үшін бір күнді алмаған. Жақсылық жасау ол адамның әрбір минут секундында ертеңгі ахирет үшін керек екендігін ол тек қана діннен біледі. Сондықтан да дей кетсек те, сол мүгедектер күні ол әрине ертеңгі жексенбі 11-ші қазан күні қолдарыңыздан келіп жетсе, оларға да сондай мүгедектер күні деп белгіленсе, әрине оның мүгедектігінен емес, Құдайдың Алланың разылығы деп, соның тұрысына қарап өзіңіздегі бар нәрсенің түгелдігіне шүкір етіп, қайыр садақаңыз жасап жатсаңыз, ол да сол күнді асыға күтіп отқан шығар. Басқа күні елемесе де, осындай күні біздер үшін арналса, біздерге келеді деп үміттеніп отқан болса, біздер оның үмітіне дініміздің құндылығымен мейлінше садақа қайыр ихсан жасайық. Бұл біріншісі. Екінші хабарландыруымыз ертең сенбі. Иншалла сенбі деген сөз ол демалыс, сенбілік деп жатамыз. Бүкіл Алматы қаласы бойынша ертең хадисімізде айтқандай тазалық иманның жартысы дейді. Алла қаласа құрметті жамағат. Мешіттің қызметі деген сөз ең ұлы амал. Бір әйел дінімізде қайтыс болғанда Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям неге мені тұрғызбадыңдар деп мешіттің қызметкерінің жаназасын қайтыс болған қабіріне барып екінші мәрте оқыған екен. Қараңызшы, қандай құрмет. Сол сияқты мешітке дегенде ол менің үйім емес, ол бас имамның үйі емес, бұл Алланың үйі, біз тек қызметкеріміз. Ал қызметтің ең жоғарысы Алланың қызметін жасау. Олай болса ертең сенбілік сағат 9:30-да мешітте болыңыздар. Жеңіл желпі киім киіп келіп, көп емес 2 сағат түскен жапырақты алып, сол түскен жапырақ қалай болса, сіздің күнәңізде солай төгілсін дейік. Иншалла ертеңгі жұмыла көтерген жүк жеңіл деп, тазалық иманның жартысы деген ұранмен, сондай үндеумен сіздерді ертеңгі сенбінің осындай жексенбілігіне, тазалығына шақырамыз. Мешіт қана емес, мешітіміздің ауласы, қала берді мына сырт, қай жерде болмасын, тазалық бізге керек. Олай болса, тазалығымызға бекем болайық. Алла жүректегі имандарымызды арттырсын. Елімізге, жерімізге, халқымызға, жұртымызға, отанымызға, мүмін мұсылмандар еліне Алла бейбітшілік пен тыныштық заманда нәсіп еткен болсын. Бирахматика, ярхамар рахим.